катты дене физикасында мезоаффектін қолдану пәні бойынша. Үшінші дәріс, дәрістің тақырыбы, болаттар мен темір қотпарларының фазалық талдауы. Қарсыратын екі сұрақ, біріншісі, болаттар мен темір қотпарларының негізгі құрама фазаларының жұртылу спектрлерінің құрылымы. Екінші сұрақ, фазалық түрлерінің және фазалық құрамын зерттеу. Темір қорпаларына құрама фазаларының резонанс спектрлерінің параметрлері әртүрлі болғандықтан ЕГР әдісімен фазалық талдау жасауға қолдануға болады. Мұнда зерттеулерде қос мәселе шешуге тура келеді. Фазаларды мағыналау және болаттар мен қорпаларда фазалардың сандық құрамын анықтау үшін априорлық ақпаратты қажет етеді. Кюри нүктесінен төмен температурада альфа-ферит пен альфа-мартенситтің мезбауырлық спектрлері сызықтардың секстеттері болып табылады. Бірінші сурет. Қорытпалар мен болаттарда осы фазалардың спектрлері темір атомдарының айналасындағы әртүрлі конфигурацияларда сәйкес келетін секстеттер суперпозициясы болып табылады. Бір суретте көрсетілгендей резонанс жұртылу спектрлері альфа темір үшін, Б суреті ол G8 болаты, C суреті ол G8 болаты, D суреті ол U7 болаты. Ортасында параметрлік аустениттің сызығы байқалады. E суретінде ферромарганез жүйесінің эпсилон фазасы. Оның құрамы G70 қорытпасы болып табылады. F суретінде 12N18N9T аустенитті болады. G суретінде антиферромагнетик феррум 40% марганез қорытпасы. A суретінде ферромагнеттік феррум 35% никель қорытпасы. I суретінде Гатфилд болады. Егер қоспа атомдары темір ядролары мен гамма кванттарын резонанс жұртылудың өзгертпесе, онда мартенситтің мезбауырлық спектрі таза темір спектрлерінің сызықтарымен салыстырғанда кеңейтілген 6 сызық түрінде болады. Мысалы, N9 болатын спектрі 1B суретте. Қоспа атомдары енгізген өзгерістер жеткілікті елеуге болса, сызықтардың кеңейеді және бөлшектенеді. Яғни жақын аймағында әртүрлі бөлшекті қоспа атомдары бар резонанс жұртылуларға сәйкес келетін спектр компоненттері байқалады. Мысал ретінде марганецтік және көміртекті мартенситтің спектрлері 1C 1D сурет қарастыруға болады. Ферромарганез типті қорытпаларды суытқанда парамагнеттік күйінде жалғыз сызықты жұту спектрі бар эпсилон мартенсит құрылады. Оның спектрі парамагнеттік күйде жалғыз сызық болып табылады. 1E сурет. Нейл температурасынан төмен кезде сызық кеңейеді. Антиферромагнеттік эпсилон фазада темір ядроларында эффектив өрісі кернеулігі шағын болады. Мысалы, феррум 19% марганез үшін 293 келвин температурада бұл магнитті өріс 9 шамамен плюс-минус 3 килогерцет болады. Және спектрдің елеулі бөлшектенуі байқалмайды. Аустенитті резонанс жұртылудың спектрі фазаны магниттік күйіне тәуелді. Спектр синглет 1F суреті, бөлшектелмеген дублет 1G суреті, немесе кеңейген сызықтардың секстеті ферромагнеттік феррум темір никель қорытпалары үшін түрінде 1H суреті болуы мүмкін. Феррум С, феррум никель қорытпаларының және торларында ену қоспалары болғанда орын басу қатты ерітінділерінің спектрлері квадрополь бөлшектенуге ұшырайды. Егер таза ферромагнеттік болса, осы бөлшектену магниттікке қосылады және оның болуы тек спектрдің математикалық өңдеу кезінде анықталады. Парамагнетик спектрінде жақын аймағындағы ену қоспасы бар
ядроларға дублеттер сәйкестенеді, де қорытқы спектр бірінші жуықтауында екі негізгі қабаттасқан компоненттердің тұрады. Біріншісі координациялық сферада ену қоспа атомдары жоқ темір ядроларына сәйкестенетін сызығы, мен жақын қоршауында бір ену қоспа атомы бар резонансты изолардың дублетті. Осы компоненталардың изомерлік ұлсулары өзгеше болғандықтан қорытынды спектр асимметриялық болып табылады. Бір ай суреті. Металдар мен қорытпалардың фазалық талдауы үшін EGR спектроскопиясын қолдану орынды. Мысалы ретінде шынықтырылған болаттарға қалдық аустенитті анықтауын классикалық металтану мәселесін алуға болады. Екінші суретте 8% марганец және әртүрлі мөлшерде көміртек қосылған мартенситтік қорытпалардың спектрлері көрсетілген. Екінші суретте 0,107% көміртек, бірінші екінші және 0,108% көміртек, үшінші-төртінші сызық спектр, темір марганецтік қорытпалардың жұтылу спектрлері. Мұнда 800 кельвин 800 градус Цельсий температура шынықтырылған бір үшінші суретте және содан кейін 350 градус температурада 10 сағат термиялық өңделген екінші төртінші суреттегі спектрлер. 0,107 көміртек бар шынықтырылған болатын спектрінде парамагнит аустениттің сызығы байқалады. Қосымша термиялық өңделген кейін оның қарқындылығы артады. Мына суретте оны біз көріп отырмыз. 0,108% көміртек бар. Болатта шынықтырылғаннан кейін және өңделгеннен кейін аустенит жоқ. Бірінші, үшінші спектр, төртінші спектр. EGRS әдіспен бұл фаза оңай анықталады. Бірінші болатта аустенит сызықтың ауданы эксперименттік спектрдің шамамен 0,15% және 2% құрайды. Екінші суреттегі бірінші және екінші спектрлер. Яғни бұл EGRS әдісінің сондай жоғары дәлелдігі. Аустениттің мұндай құрамын рентген дифрактометриясы көмегімен нақты мағыналауға мүмкіндік емес. EGRS әдісімен қос парамагнитті фазаның, мысалы феррум, кобальт, хром қорытпаның термиялық өңделген үлгілерінде аустенит пен сигма фазаның болуын анықтау қиындыққа түспейді. Осы фазалардың спектрлері қорытпаның қорытынды спектрінің орталық аймағында орналасады. Ферромагниттік альфа қатты ерітіндінің сызықтарымен қиылыспайды және бір-бірінен ерекшеленеді. Аустенитке жалғыз сызық, ал сигма фазаға 0,14 мм секундына квадрополь бөлшектенуі бар дублет сәйкестенеді. Мына суретте сол кесіп көрсетілген. Зерттелінетін фазалардың спектрлері ұқсас және изомерлік ұлшыларының мәндері жақын болған жағдайларында егер әдісін басқа эксперименттік әдістермен, мысалы электрондық микроскопия кешенді түрде қолданылады. Өлшеулерді төмен температураларына 77 кельвин температурасын төмен өткізгенде болаттар мен қорытпаларда цементиттің феррум 3C мағыналауы жеңілдейді. Феррит пен цементитті резонансы спектрлердің изомер суларының температуралық тәуелділігі әр түрлі болғандықтан төмен температураларда спектрде цементит сызығының ажыратуға болады. Феррум 4N нитридің мезбаро спектрі бөлме температурасында қарқындылықтары 1-1-1-3-ке қатынасында болатын және жақпен центрленген кубтық ЖСК тордың ұяшықтар төбелерінде мен ұяшықтар жақтарының орталарында темір атомдарын сәйкестенетін 2 секстет суперпозициясы түрінде байқалады. Феррум 3 алюминий спектрі 8 және 4 темір атомдарының
толымдығына сәйкестенетін екі секстеттен тұрады. Парамагниттік феррум алюминий, моно алюминийдің жалғыз сызықты спектрге ие болады. Егрес әдісімен қыздыру немесе суыту кезінде металл немесе қорытпаның магниттік күйінің өзгеру анықты тіркеледі. Төртінші суретте альфа феррум спектрлері келтірілген. Кюри нүктесіне жақындағанда 57-ші феррум ядролары магниттік өріс азаяды, және парамагниттік күйдегі альфа феррум спектрі синглет сызығы болып табылады. H эффектив ол 0 кГц. Темірдің бір қатар қорытпаларында магниттік ауысу, құрылымдық ауысу сәйкестенетін, мысалы альфа-гамма ауысу. Спектрдің өзгеруіне секстет синглетке айналу қарап, құрылымдық түрлердің кризистік нүктелерін жоғары дәлдікпен анықтауға болады. На 4-ші суретте көрсетілгендей, бөлме температурасына 22 градус Цельсий, альфа темірдің спектрі 444 градус Цельсий, көріп отқандай магнит өріс азаяды, 639 Кельвин Цельсий температурасына азаяды, содан кейін 773 градус Цельсийде ол синглет болып табылады, альфа темірдің спектрі. Егер әдісі фазалық ауысуларды мағыналауында тиімді, себебі кристалдық торда симметрияның өте шағын өзгеру фаносы жұтылу ықтималдың едәуір секірмелі өзгеруіне әкеледі. Нәтижеде көрсетілген әдебиеттер тізімі осы тақырып бойынша. Және де студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ: Мартин Сейіттің спектрі қандай түрде болады? Екінші сұрақ: Аустениттің спектрі қандай түрде болады? Үшінші сұрақ: темір никель қорытпада ену қоспаларының болу спектрді қалай өзгертеді? Төртінші сұрақ: рентген дифрактомиясының EGR спектроскопиясының артықшылығы. Бесінші сұрақ: температураның төмендегенде темір қорытпаларының спектрі қалай өзгереді? Тыңдағаныңызға рахмет.